И бәріне сәлем, мен Тако. Бүгін біз дәл Тако Геймер, дәл қазір біз паркур өтетін боламыз. Әрине, ол паркур откидалка демекші. Қайсының біреуін таңдайсың? Көк таңдаймыз. Опа, достар, дұрыс таптым. Әй, көрдіңіздер ма? Ойбай. Мынаны тексердік. Бұл енді қажет. Мынаны тексерейік те. Опа. Е, мына жақта да өрт па? Ема, деме, мынаны тексердік. Мынаны тексереміз. Су, су. А, міне таптық. Мына жер несі? А, міне, достар. Осындай бір керемет паркур өтейін деп жатырмыз. Өліп қалып жүрмей көзі. Ема, көрдіңіздер ма? Ема, неуневатель демекші. Ема, жо, өліп қалғансың ғой. Қайсы еді, достар? Ұмытып қалдым мен. Так, сен немене сатасың, брачка? Мә. Жоқ, достар, мына атын көрейік. Ойбай. Давай, достар, мынау еді ғой. Осы. Да, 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 болды, болды. Бә! Ана жерде қалай түсемін деді. Айбай! Достар, паузаға қоя тұрайық. Давайте. Ну, достар, жалғастырамыз. Әрең қойдым ананы алдын ше. Нәкіне, ана жерде өте алмайсың ғой. Блин. Былай тұрып. Ой, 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 ой. Достар, в общем, на паркурды өту мүмкін емес. Давайте басқасы. Достар, жалғастырамыз. Ана жерде дауыс немене жетіп жатса, кешіріңіздер. Жай ғой. Ал, достар, міне мен де ночникті өшіріп тастап отырайын деп отырмын. Иә, міне айфонның ночнигі. Так, осылай. И достар. Кішкене дауысын шығарайын ба? Болды, ливинг. Ей, мен паркур смело өтем. Ё-моё, мәкәнәя, я, я, блин, ну, паркурды әлі қайда? Yellow, living yellow бар ғой. Опа! Достар, күшті. Блин, жете алмайсың ғой анау. Келесі бөлімде сәлем көріп шығатын болады, достар. Ана паркур мүмкін емес екен өту. Соны мен паузаға қойдым да. Бас келесі осы сәлем көрші дейін кейін не шығады айтайын ба? Достар, немене нағыз достық шығатын болады. Енді мен өзім Асқар Қазақ деген бір досыммен түсіретін балам. Ағайынмен. Кеше, достар, так, чау, чау. Не, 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 болды, болды, жет, жет, жет. Болды, достар, келесі ойында Clash of Clans болады. Сәлем көрші, одан кейін нағыз достық, одан кейін Clash of Clans. Вот. Ё-моё, достар. Өте алмай жатсың ғой. Төртінші минут өте алмай жатсың ғой. Осының екінші бөлімі шығады. Ой, достар, біз аяқтаймыз деп отырмын. Қазір анау осы Yellowға келіп кетейін, достар. Болды, 5. 5. На чертский, достар, паузаға қойып өтпесем. Достар, жалғастырамыз. Әрең жеттім ғой. Ливин, яло, айттым ғой, алло, сары. Ар жақта грен бар ма, не? Офигеть! Мен білген жоқпын ғой. Опа. Опа! Ой, тағы бар ма? Күшті келе жатыр едім ғой. Достар, болды, аяқтаймыз. 6 минут болып кетейін деп отыр. Болды, достар, 5 минутта аяқтаймыз. Жаңағы паркур негізі онша емес екен, достар. Блин, өліп жатсың ғой. Достар, в общем, сам айтқанда осының ары қарай да жалғыз шығады. Онша мен ең басында осы неге келетін боламын. Онша давайте. Всем пока, пока, пока. Давай. Всем пока деппін ғой, достар. Давай сіздерге осы мен енді тағы бір канал ұсынып кетемін. Пиар жасаймын. Так, кеттік. Ал, достар, осы видео аяқталды сіздерге. Сосын мен ең бір немене атыс ойнау Асқар KZ деген бір канал ұсынамын. Бұл, достар, өте өте күшті видеолар. Міне, қазір айтып кетемін. Қауіпсіз, қауіпті болу керек. Міне, қауіпсіз сосед, гонка ойнау Асқар KZ, KZ, Майнкрафт Әлішер KZ, қорқынышты ойын Асқар KZ, Гренни ойнау Асқар, Гренни ойнау Асқар. Міне, достар, осындай бір каналға тіркеліп кетсеңіздер. Міне, қыз, міне, достар, осындай Гренни түсіреді екен. Бол, достар, өте өте не екен. Міне, өзі Сәлем, құрметті көрермен. Міне, достар, өздері ғана, өзі ғана жалғыз отырып түсіреді екен. Сізге мен осы канал түсініп кетіп отырмын. Өте мықты канал, онша. Давайте, пока.